ақпараттық арна өзімізді жалғастырады. Эфир тізгінде Жанар Меңдігерей. Қайырлы таң. Елбасы өзінің биылғы жолдауында 2030 жылы жасыл энергияның үлесін 10, ал 2050 жылға қарай 50%-ға жеткізу туралы тапсырма берген болатын. Осыған орай қазір Түркістан облысының Сарыағаш ауданындағы 20 мегаватт болатын күн электр станциясы салынып жатыр. Жаңа жобаны Қазақстанның және германиялық компаниялар бірлесіп жүзеге асыруда. Тың жобаны жүзеге асыру үшін жергілікті билік 42 гектар жер бөлген. Қазір онда фотоэлектрлі модульдерді орналастыру жұмыстары жүргізілуде. Жалпы онда 77 мыңнан астам фотоэлектрлі модульдер, 10 инвертор мен трансформатор және 10 таратушы құрылғы орнатылады. Ал өндірілген өнімді сату мәселесінде қиындық туындамайды дейді жергілікті компания өкілі. Өйткені жасыл энергия көзінен өндіретін электр қуатын отандық тағы бір компания сатып алуға ниетті. Аталған жобаның жүзеге асырылуы өңірдегі энергия тапшылығы мен жұмыссыздықтың да алдын алуға ықпал етпек. Өйткені электр станциясының іске қосылуының арқасында жаңадан 20 жұмыс орны ашылады. Жасыл энергия өндіретін жаңа станция болғы жылдың наурыз айында іске қосылады. Бұл жобаны Қазақстан компаниясы жүзеге асырып жатыр. Инвестиция Германиядан тартылып отыр. Жалпы инвестицияның құны 35 миллион ақш долларын құрайды. Жобаның бір ерекшелігі, мұндағы фотоэлектр модульдер осы қазақстандық кремнийден жасалған. Бұл әрине осы жобаның біздің мақтанарлық тұсымыз. Биыл Ақтөбе қаласында 30 шақырым жол жөнделеді. Әсіресе қала маңындағы елді мекендердің ішкі жолдары қалыпқа келтіріледі. Батыс екі шағын ауданындағы екі бірдей даңғыл 6 жолақты болып кеңейтіледі. Жол жөндеу жұмыстарына 3 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Одан бөлек жол үсті өткелдері салынады деп жоспарланып отыр. Былтыр Әлия Молдағұлова атындағы ірі даңғылдың бойында жаяу жүргіншілер өткелі пайдалануға берілді. Ұзындығы 32, биіктігі 6 метрлік өткел поликарбонат жабынымен қапталып, ішкі жолына арнайы плиткалар төселді. Бұлар қала ішіндегі кептелісті азайтады. Жалпы былтыр жөндеу жұмыстарына 4 миллиард теңге жұмсалды. Жолдардың сапасын арнайы комиссия бақылауда ұстайды. Сапасы сыр берсе, мердігер өз қаржысына жөндейді. 2018 жылы жалпы Ақтөбе қаласы бойынша бөлінген сомасы, яғни 4 миллиардқа жуық ақша көлем бөлінген болатын. Осы кезде ең басты салынған ірі көлемді жұмыс жобалары бұл, яғни Ақтөбе қаласының ең бірінші, яғни 5-ші аудандағы Әлия Молдағұлова даңғылы туннель өткелі салынған болатын. Сонымен қоса Мамет көшесі, яғни 4 жолақтан 6 жолаққа кеңейтілген, және де Қырмыш ауданының көшелері жөнделген болатын. Ал Қарағанды облысының Ағадыр кентіндегі орталық ауруханаға кәсіпкерлер 5 бірдей медициналық аппарат сыйлады. Сонымен қатар заманауи реамобиль алып берген. Жұмсалған қаржы шамамен 25 миллион теңгеден асады. Бұл осы өңірден шыққалы қалталы азаматтардың туған жерге тартуы. Жүкті әйелдердің құрсағындағы баланың жүрек қағысын тексеретін және қанның биохимиялық құрамын автоматты түрде анықтайтын аппарат, түрлі хирургиялық құралдар енді мұндағы дәрігерлердің жұмысы жеңілдетпек. Ал медициналық көлік 15 мың тұрғыны бар. Ағадыр кентінен бөлек жақын маңдағы жұмыскер, қайрақты, өспек елдің секілді бірнеше ауылдың халқына да қызмет көрсетеді. Бұл құрал жабдықтармен әртүрлі операциялар жасалған. Бұл енді қолмен жасалатын операциялар. Оның енді 11 наименовайсы бар, қайшысы болады, өзі скальпель дейміз, қысқыштары болады, соның бәрін есептегенде 111 наименование. Қазір енді техниканың дамып келе жатқаны, енді ауылдық жерге осы жабдықтар үлкен көмек көрсетеді деп ойлаймыз. Сондықтан әлде болса бұл кісілермен жұмыс жасаймыз деген ойдамыз. Бізге әсіресе жендеткерлерге бара алмайтын адамдарға Қарағандыға барып келу үшін қазір пойыздарда да 40-сын күні қырауда жүре алмайтын еді. Енді мынау жақсы болды айналайын. Еш жаққа бармайды. Әсіресе біз ардагерлер атынан балаларыма рахмет айтамын. Ақмола облысындағы Полтава ауылының тұрғындары жаңадан салынған дәрігерлік амбулаторияда емделеді. Осылайша балтырыс сыздап бас ауырғандарға аудан немесе облыс орталығына сабылудың қажеті жоқ. Мұнда ауылдықтар үшін скринингтік тексерулер мен түрлі медициналық қызметтер қолжетімді. Емделу мекемесі көрші Титов елді мекенінің халқына да қызмет көрсетеді.
Кезінде ауылдық дәрігерлік амбулатория ұзақ жылдар бойы тозығы жеткен ғимаратта орналасып келді. Бұған қарамастан Полтава және Титов елді мекенінің тұрғындары медициналық көмекті уақытылы алып жүрген. Ал бүгін жергілікті халық үшін жаңа екі қабат емдеу нысаны тұрғызылды. Бұл мақсатқа облыстық қазынадан 35 миллион теңгеден артық қаражат жұмсалды. Заман талабына сай кабинеттерде дәрігер мамандар сан түрлі қызметтер ұсынады. Мы очень довольны, что у нас такая амбулатория. Осындай амбулаторияның ашылғанына қуаныштымыз. Өзімізді қалалық емханада жүргенде сезінеміз. Әрқайсымыздың өз кабинетіміз бар. Бір мезетте бірнеше адамды қабылдай аламыз. Балалар, жүкті әйелдер мен егде тартқан кісілер басты назарда. Ауыл тұрғындары күндізгі бөлімде ем-дом қабылдай алады. Емдеу мекемесін салып қалпына келтірді. Ендігәрі аудан орталығына барып жүрудің қажеті болмайды. Жедел жәрдем қызметі де осында. Тұрғындар ауылға жас дәрігердің келуін асыға күтеді. Маманға бөлек баспана дайындап қойыпты. Елді мекеннің денсаулық сақтау саласын шешуге жыл сайын 10 миллион теңге бағытталады екен. Данияр Султанұлы, Мадина Смағұлова, Анатолий Поляны, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысы, Хабар 24. Сирияның халықаралық коалициясының әскери әуе күштерінің әуе шабуылынан Дер-эз-Зор қаласының үш бейбіт тұрғыны қаза тапты. Ақпарат көздерінің хабарлауынша әскери соққыға Атаяна ауылы ілікті. Бұған дейін әуе шабуылынан Абу-Кемаль қаласы зардап шеккен болатын. Оқиғадан кейін Ирак және Левант лагерлік тобы Сирияның үкімет әскеріне жауапты соққы жасады. Айта кетейік, өткен жылдың соңында үйден жасалынған атыс салдарынан Дер-эз-Зор қаласында шамамен 300-ге жуық адам қаза тапқан болатын. Австралияның оңтүстік жағалауында сұрапыл дауыл соқты. Қатты желмен бірге нөсер жауын аралас бұршақ жауды. Табиғаттың тосын сыйынан 25 мың тұрғын үй жарықсыз қалды. Көшеде ағаштар құлап, жолдар мен ғимараттарды су шайып кетті. Жергілікті билік дауылдан Сидней қаласы ең көп зардап шеккенін айтады. Ондағы мамандар апаттан келген шығын көлемін есептеуге кірісті. Әзірге мерт болғандар мен жарақат алғандар жайлы ақпарат түскен жоқ. Синоптердің болжамы көңіл көншітпейді. Осыған орай құтқарушылар тұрғындарды алыс сапарға шықпауға шақырады. Шығыс Қазақстан облысындағы Зайсан көлінде қысқы туризм дамып келеді. Әсіресе мұз астынан балық аулауға қызығатын ресейліктер көп. Мыңдаған шақырымды артқа қалдырып келетін саяхатшылар үшін бұған дейін жататын орын жағы қинайтын. Осы олқылықтың орнын тарбағатайлы кәсіпкерлер толтырып, 30 кісіге арналған қонақ үйді іске қосты. Кер азаматтар жазда жағажайы демалысында ұйымдастыруды көздеп отыр. Шетелдік туристермен тілдесіп қайтқан тілшіміз Болат Көкенайұлының репортажына назар аударыңыздар. 14 жасынан әке көріп, оқ жонған қабылқақ жүлен жарты ғасырдан бері балық аулауды кәсіп етіп келеді. Көлге деген ынтызарлық пен табанды еңбек оның мәртебесін биікке көтерді. Әкем бәрін үйретті. Мынау бәленбай жер, мынау түгенбай жер деп, соны аңсап барам. Алла тағала беріп тұр ғой енді. Енді 100 тоннасын шығардым, 60 тонна балық шығардым. Енді жас кезімде, мына союз кезінде. Москваға, Водынқаға бардым. Біздің Зайсан көлінің ең мықты, ең тәтті балық. Су 80 өзен құйылады дейді. Қытайымыз бар, өзіміздің мына Россия бар, Қазақстанның осы көліміз алтын көл ғой. Ұзындығы 105, ені 30 шақырымға созылған Зайсан көлінде 20-дан астам балық түрі кездеседі. Ал қыста мұз ойып, мөңке, тұқы алабуға ұстауға болады. Қойнауы қазынаға толы көлге өз еліміз ғана емес. Жол азабына қарамай ресейліктер дағылады. Шетелдіктер арнайы рұқсат алып, күні-түні балық аулауға кіріседі. Мұз астынан балық аулау туралы мүлдем хабарымыз жоқ. Бірінші рет қармақ салып отырған біздің өзіміз бір минутта міне бірнеше балықты суырып алып шықтық. Енді бұдан кейін Зайсан көлін алтын көл демей көріңіз. Мыңдаған шақырымдарды артқа тастап, Ресейден келетін әуес қойларды енді түсінуге болады. Рыбалка отличная. Балық аулау керемет өтіп жатыр. Біз барлығына ризамыз. Жергілікті халық қонақжай пейілі кең. Жатары орнымыз да жайлы, қонақ үйде барлық жағдай жасалған. Шекарадан өткенде көп кедергі болмаса, мұнда келем деуші ресейліктердің тіпті көбейе түсеріне сенімдіміз. Қазір зейнетке шыққан қабылқақаға өмірлік жары Сабила апай екеуі көл жағасында туризмді дамытуды мақсат етіп отыр. Алғашқы қадамды жасалды. Алыстан келетін саяхатшылар үшін 30 орындық қонақ үй монша салынды. Жергілікті бірнеше тұрғынға жұмыс тауып беріп отыр. Қазір орта есеппен айына 200 турист келеді екен.
Болашақта оның санын көбейтуге әбден болады деп есептейді кәсіпкер. Кейбіреу Россиядан келгенде тамақ дайын болса деп отыр. Енді алға жазда енді көреміз. Мүмкін тағы жаннан тағы не саламыз? Столовый. Енді жазда көп суға түсет келет кісілер демалуға. Сонда туризм дамыты деп отыр ғой, соған ойлап отырмыз. Жағада суға түсетін жер жасаймыз. Бір 10 кісіге жұмыс тауып берем деп ойым бар. Осыған дейін мұндағы нысандарды кәсіпкерлер жеке қаражаттарына салыпты. Тіпті 18 шақырымнан электр жүйесінде өз күштерімен тартқан. Енді олардың болашақтағы бизнес жоспарларына мемлекеттен де қолдау болады дейді жергілікті атқарушы билік өкілдері. Болат Көкенайұлы, Анатолий Тернов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы, Тарбағатай ауданынан. Шығыс Қазақстанды жас өнертапқыш жансая Оралбекова шағын астрономиялық орталық үлгісін жасап шықты. Аталған жобаны іске асыру үшін шамамен 700 мың теңгедей шығын кетеді екен. Осындай кішкене орталықтар арқылы балалардың аспан әлеміне деген сүйіспеншілігін мектеп қабырғасынан бастап оятуға болады дейді ғалым. Жансая өзінің ғылым жолындағы алғашқы жетістігін жастар жылына арнап отыр. Қарапайым конструктормен үшті үлгідегі принтер. Жансая Оралбекованың болашақ обсерваторияның үнемді үлгісін жасау үшін дәл осы екі құралғана қажет болыпты. Жас өнертапқыш әрбір тетікті ойластырып, барынша ашығын жұмсауды есеп қылған. Егер дәл осы үлгі бойынша әзірленген обсерваторияны дайын бір ғимаратқа орналастыратын болса, онда шамамен 700 мың теңгеде ғана шығын кетеді. Есесіне жұлдыздар әлемі оқушыларға жақындай түседі. Біз тек қана өзіміздің химияда айтқандай, өзіміздің қазынамызды ғана қолданбаймыз, өзіміздің миымызды басқа да космосты да зерттей білуіміз керек. Сондықтан егер кішкентай осында бүкіл мектептерде обсерваториялар болатын болса, балалар тек қана физиканы, химияны, математиканы тек қана пән ретінде ғана қарастырмайды. Оның қолдануында болашақта қай жерде қолдануға болады? Болашақта әлеммен танысу үшін осындай кішкентай шағын оқу орындар болса, керемет деп ойладым. Еліміздің ғарышты игерудегі қадамы қарыштап тұрғанда бұндай бастаманың берері мол дейді мұғалімдер. Өйткені бүгінгі күні білім ғылымға деген ынтасы жоғары жастар көп. Әрбірі қызықты жобалар мен ғылыми жұмыстардан кенде емес. Мысалға айта кететін болсақ, 400 алдын ала іріктелген жобалардың ішінде 80 елдің арасында біздің бір жобамыз 4-ші орынға ие болған. Осындай жобаларға баулу арқылы біз өскелең ұрпақты ғылымға бейімдеп, кейінгі көзқарастарын кеңейтіп, кейінгі ғылымдарды тәрбиелеуге өз үлесімізді қосып жатырмыз. Алдияр Бекжігітов осы білім ордасындағы ойшыл өрендердің бірі. Республикалық конкурстың жеңімпазы жетекшісімен бірлесіп, биотыңайтқыш жасау жобасын өңдеп шықты. Бұл жоба тағам өндірісінің қалдықтарын қайта жаңартып, яғни сол тағам өндірісі қалдықтарының арқасында жаңа бір тағамдарды өндіру, және де сол тағам өндірісінің экологияға деген әсерін азайтуды қамтиды. Бұл тыңайтқыштар цифрлы жылыжай жұмысында да қолданылмақ. Осылайша білім құмар оқушылар тек ғарыш саласына ғана емес, цифрлы технологияның дамуына да елеулі қарқын бермек. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен, Хабар 24. Лондонның Кью атты ботаникалық бағында дәстүрге айналған орхидея гүлінің фестивалі басталды. Шара осымен 24-ші рет өтуде. Оған әсем гүлдердің ондаған түрі көпшілік назарына ұсынылды. Олардың көбі арнайы Колумбиядан жеткізілген. Шара аясында көрермендер үшін қызықты бағдарлама әзірленді. Мысалы, келушілерге гүлдерді отырғызудан шеберлік дәрістерін өткізіп, бейімдастырылған. Сонымен қатар ғалымдар гүл өсіруге қатысты өз құпиясымен бөліседі. Ал келушілерге кофе мен ұлттық тағамдар ұсынылады. Фестиваль 10 наурызға дейін жалғаспақ. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.